Саламатсыздар ма? Бүгінгі өтетін сабағымыздың тақырыбы период дизайн және периодтық жүйе. Бұл тақырыпта элементтердің период және топ бойынша қасиеттерінің өзгеру заңдылықтарын өтеміз. Мақсаты: периодтық заң және периодтық жүйе периодтар және топтарда бойынша химиялық элементтердің қосылыстарын тотығу-тотықсыздану қасиеттерінің өзгеру заңдылығын болжау. Периодтық кесте элементтерінің реттік нөмірі өсу реті бойынша қатарлар мен бағандарға орналастырылып құрастырылған. Кестедегі элементтердің белгілі бір орбитальдарда толтыруына байланысты кесте бірінші блокқа бөлінген. Ол S, P, T, F блоктары. S блогында 1-2 периодтың элементтері орналасқан, P блогында 3-ші және 7-ші период элементтері орналасқан, T блогында ауыспалы металдар орналасқан, ал F блогында актиноидтар мен лантаноидтар орналасқан. Сыртқы қабатының электрондық конфигурациясы периодқа тәуелді, яғни периодтан периодқа өткен сайын қайталанып отырады. Элементтердің көптеген физикалық және химиялық қасиеттері атом құрылысына тәуелді. Сондықтан міндетті түрде атом құрылысын сипаттайтын мына ұғымдарды білу қажет. Атом радиусы, ион радиусы, иондану энергиясы, элементтің реттік нөміріне тәуелді атомдардың өзгеруі, электротерістілік, электроөткізгіштік, қайнау және балқу нүктелері. 1-ші периодта сутек пен гелий, 2 элемент орналасқан, 2-ші периодта литий мен ион, элементтердің атомдары әр топтың басында пішіні бойынша кішкентай және иондану энергиясы бойынша жоғары болады. 3-ші периодта натрийден болса варгоннан аяқталады. Жоғарыда көрсетілген қасиеттерді түсінуге ең қолайлы период осы болып табылады. Электрондық конфигурациясына тоқтала кетейік. Ауфбау принципі бойынша электрондар деңгейлерді төмен энергиямен толтырады. 3-ші периодта электрондар алғашында 3s орбиталін толтырса, кейін 3p орбиталін толтырады. Төменде электрондардың p орбиталін толтыру ретіне назар аударайық. Хунт ережесін еске түсіріп. Байланыс және құрылысы. Периодтарды солдан оңға қарай қарастырып отырып, металдардың металдық құрылымын, атомдық құрылым ба, әрі қарай молекулалық құрылымды бейметалдарға өзгеріп периодты аяқтайтын байқауға болады. Мына трек сызбаны қарасаңыздар, сөйтіп металдар мен бейметалдарының қасиеттері, таралуы, қаттылығы, электроөткізгіштігі, қайнау нүктелерінің мәліметтері берілген. Атом радиусы. Бірінші тапсырма. Бұны үйден орындап өздеріңіз шекеме жібересіздер. Период бойынша солдан оңға қарай төмендейді атом радиусы. Ядро заряды бір элементтен бір элементке өткен сайын плюс бірге өседі. Ядро заряды өскен сайын сыртқы электрондардың ядроға тартылуы да күшейеді. Бірінші иондану энергиясы. Бір моль газ тәрізді катион түзу үшін бір моль газ тәрізді атомдардан бір моль электрондарды үзіп алуға жұмсалатын энергия көзі болып табылады. Бұндай реакция теңдеулері жазылғанда міндетті түрде күйі көрсетілуі қажет. Энергияның маңыздылығы газ тәрізді атомның сыртқы қабатынан сыртқы электрондардың үзуі, электрондардың теріс зарядталғаны белгілі. Олар оң зарядталған ядроға тартылады. Сондықтан ядроға жақын орналасқан электрондарды тарту үшін көп энергия жұмсалады. Бірінші иондану энергиясы период бойынша солдан оңға қарай өседі. Ядро заряды солдан оңға қарай үлкейеді. Сонымен қатар сыртқы қабаттағы электрондар саны да артады. Бірақ олар бір қабатта орналасады. Ядроның оң зарядының өсуіне байланысты бір элементтен екінші элементке өткен сайын электрондарды үзіп алу үшін энергия көп жұмсалады. Период бойынша заңдылық: ядро заряды артады. Сонымен қатар сыртқы қабаттағы электрондар саны да артады. Бірақ олар бір қабатта орналасқан. Ядроның оң зарядының өсуіне байланысты бір элементтен екінші элементке өткен сайын электронды үзіп алу үшін энергия көп жұмсалады. Бірақ бірнеше жағдайлар бар. Теория бойынша иондану энергиясы периодтан солдан оңға қарай артуы қажет. Бірақ 3p орбитальдарда электронның пайда болуына байланысты алюминийдің төмендеуі байқалады. Бұл электронды үзу оңай. Күкірт атомында да төмендеу болады. Бұған себеп 4-ші электронның 3p жұптасу барысында электрондардың бір-бірін тебісуі жүріп иондану энергиясы төмендейді. Мына кестеде көрсетілген. Электроөткізгіштік. Заттардың құрамында бос орналасқан электрондары немесе иондары болғанда электр тоғын жақсы өткізеді. Период бойынша төмендейді. Натрий, магний, алюминий делокализацияланған электрондары бар металдық байланыс.
Силициум, фосфор, күкірт, хлор. Коваленттік байланыста бос электрондар жоқ. Электр терістілік. Коваленттік байланыста атомдардың электрондарды тарту қабілеті период бойынша артады. Себебі ядро заряды артады. Нәтижесі коваленттік байланыста электрон жұбының күшті тартылуына әкеледі. Топ бойынша төменге қарай азаяды. Себебі ядродан алыс орналасқан электрондардың тартылуы коваленттік байланыста нашарлайды. Балқу нүктесі. Балқу және қайнау нүктесінің бөлшектердің заттан бөлінуі үшін қажет энергия мөлшерін сипаттайтын мәндер. Бұл мәндерге химиялық байланыстың типі әсер етеді. Период бойынша бастапқыда артады, кейін азаяды. Металдар, натрий мен алюминий. Балқу нүктесі атомдар арасында металдық байланыстың артуына байланысты артады. Себебі электрондардың көбі иондар арасында электрон бұлттарын түседі. Ядро зарядының жоғары болуы және ион көлемінің кіші болуы заттың тығыз болуына әсер етеді. Бейметалдар силициум мен аргон. Кремний. Балқу нүктесі жоғары бағытталған, өйткені құрылысы алмаз құрылысына ұқсайды. Атомдар арасында коваленттік байланыстары үзу үшін көп энергия қажет етеді. Балқу нүктесі біршама төмен. Фосфор, күкірт, хлор, аргон. Олардың молекулалары әлсіз, ковалентті байланыстан тұрады. Балқу температурасы әлсіз, молекулааралық байланыстарға тәуелді. Қаншалықты молекула үлкен болса, байланыстар да берік болады. Берілген фосфор, күкірт, хлор әрбір оның балқу нүктесі көрсетілген. Фосфордың өзіне жеке дара тоқтала кететін болсақ, формуласы фосфор массасы 124, балқу нүктесі 44 градус Цельсий. Дәл осындай мәнде күкіртті көрсетілген, хлор және аргонды көрсетілген. Енді бейметалдар үшін балқу нүктесінің өзгеру заңдылығы. Жаңағы берілген біздегі 4 атом фосфор, 8 атом күкірт, 2 атом хлор және 1 атом аргонның балқу нүктелері көрсетілген. Қайнау нүктесі. Балқу және қайнау нүктесі бөлшектердің заттан бөлінуі үшін қажетті энергия мөлшерін сипаттайтын мәндер. Бұл мәндерге химиялық байланыстың типі әсер етеді деп осыған дейін айтылды. Қайнау нүктесінің мәні балқу нүктесінің мәніне қарағанда жоғары болады, бірақ заңдылықтары ұқсас. Рефлексия. Сөйлемді аяқтаңыз. Периодтық заң және периодтық кесте өте маңызды, себебі алғаш ойлаған қазір түсіндім. Осыны толтырып аяқтаңыз. Сабақ аяқталды. Сау болыңыз.